Қазақстанның атынан Оскарға ұсынылған аманат картинасынан Сатыбалды Нарымбетов қандай нәтиже күтуге боларын айтып берді. Шымкентте ақындар орталығы ашылды. Маржан сөзді тізбектеп жыр жазатындар айтыс өнерінің бүгіні мен болашағын жақын етудің жолдарын қарастыруда. Төл өнер жанашырларының алдағы жоспары бірер минуттан соң. Итальяндық мозаика мектебі шеберлерінің бұйымдары ұлттық музейде. Бұл туралы бірер минуттардан соң баяндайтын боламыз. Әдетте күнгейлік көрерменді күлікке қарқылатын облыстық Әзілқан және сатира театры тұрғындарға тосын сый жасады. Тұңғыш рет тарихи драманы сахналап отыр. Қазақ режиссері Сатыбалды Нарымбетовтің «Аманат» картинасы шетелдегі үздік фильм номинациясы бойынша Оскарға ұсынылғаны белгілі. Автор бұл туындысын кино бәйгелер үшін емес тарихи тұлғаларымызды жаңғырту мұратында түсіргенін айтады. Осы киноның Оскарды алуға мүмкіндігі қандай? Қазақ фильм студиясының «Аманат» картинасы 2016 жылдың 19 мамырында прокатқа шыққан болатын. Сюжет бойынша үш желі мен үш кейіпкер Кенесары, Ермұхан және Рамазан. Тарихи драма Кенесары Қасымовтың ұлт азаттық қозғалысы жайлы ғылыми тұжырымдамалар жасаған үшін репрессияға ұшыраған тарихшы Ермұхан Бекмахановқа түзілген. Қиналып жазам, сосын қиналып жүріп түсірем. Бірден осы түсіріліп кеткен кадр ешқашанда менде болған емес. Сатыбалды Нарымбетов фильмді түсіру үшін 7 жыл еңбектенген. Сценарийін ойластырып, тарихшы Мамбет Қойгелдиев пен Халима Бекмұхамбетовамен ұзақ уақыт кеңескен. Оскарға ұсынатын комиссияның шешімін естігенде режиссер таңырқағанын айтады. Фильм төрешілерге ұнамаса мейлі, тек халқымның жүрегіне жол тапса болды дейді автор. Конкуренттерімді көрдім, жақсы-жақсы фильмдер түсті. Россиядан Кончаловскийдің фильмі, Грузиядан бір фильм түсіпті. Жеке бір топқа ұнайыншы деп түсірмеймін. А жеке бір топқа ұнасам, басқа топқа көрермендердің тобы өзі толай бөлінеді өзі. Оларға мен намауым керек. Түсірілім басталмастан бұрын басты рөлді сомдаған актерлерге фильмге қатысты бар тарихи деректермен толық танысу туралы тапсырма жүктеген екен. Бұл актерлердің рөлін шынайы әрі жүрегімен сомдауына жол ашады деген мақсатта жасалған дүние. Менің сомдаған образым жағымсыздау жан, білесіздер. Ол кеңестік биліктің шекпенінің астында жүріп өз қандастарын жарға жығады. Қатал да әділетсіз уақыттың өкілін ойнау, ауырлау. Бірақ фильм барысында тұлғаларымыз туралы қаншама пайдалы ақпарат жинай алдым. Мамандар Кенесары болып ойнаған Санжар Мәдиев пен Бучин рөліндегі Әзиз Бейшеналиевтің де кәсібилігіне жоғары баға берген еді. Бекмахановты сомдаған Берік Айтжанов фильмнен кейінде өз образының өткен ғұмыры үшін рухани қатты қиналған көрінеді. Үш бірдей тарихи кезеңді қамтыған «Аманат» секілді картинаны түсіруге кез келген отандық режиссердің тісі бата бермесі белгілі. Соңғы ханымыз Кенесары туралы ғылыми зерттеулер жасағаны үшін 25 жылға бас бостандығынан айырылған Ермұхан Бекмахановтың тағдыры Оскар төрешілерін бейжай қалдырмайды деген үміт бар. Серік Ноянбайұлы, Культ Вояж, Алматы. Шымкентте Біржан мен Сара Құлманбеттің ізін жалғаған отауызды орақтілді ақындардың орталығы ашылды. Енді ақындар ұлттық құндылығымызды дәріптеп, төл өнеріміздің ауқымын кеңейтуге білек сыбана кірісетін болады. Қазірдің өзінде тұшымды ойларымен бөлісіп, тыңары ауқымды жобаларды іске асыруға дайын отыр. Ақындар қай заманда да қоғамның өзекті мәселелерін көтеріп, халықтың жоғын жоқтаған. Бүгінгі ұрпақта тыңнан түреу тұрғызып, тілімен тікен суырған баба жолына қарап бой түзеп, ізгіліктен жаңылыспауды көздейді. Салт-дәстүрге берік болса дейміз, және еліміз бен жеріміз аман болса дейміз, жеріміздің шетін жау баспаса дейміз, еліміздің ішін дау баспаса дейміз, жалпы осы мәселелер толғандырады бізді. Сондықтан кейінгі ұрпақтарды имангершілікке баулып, сол имангершілікке тәрбиелеп, отан сүйгіштікке тәрбиелеп, осындай әңгімені, өлеңдерді көп айтқымыз келеді. Махамбеттің батырлығы Жамбылдың жалынды жырларын бойларына сіңіріп, кеудесіне бекем бекіткен ақындар үнемі ізденіс үстінде жүреді. Бүгінге дейін оларда көкейге түйген, кеудені кернеген ойлармен бөлісіп, пікір алмасатын орталығы болмаған. Қазір ақындардың қуанышы еселеніп отыр. Шаттыққа кенелген ақындар шабытатты шашасына шаң жұқтырмас тұлпарларына мініп, ел егемендігінің 25 жылдығына орай ауқымды жыр бәйгесін ұйымдастыруды көздеп отыр. Өнерге икемі бар жастарды да рухани байытып, елдің елеулі азаматы етіп тәрбиелеуді мақсат тұтқан. Арзан жырлардан гөрі, мынау біздің патриоттарымыздың нағыз елін сүйетұғын, нағыз еліне қызмет жасайтын ақындарды көрерменнің алдына шығару
солар арқылы ойды жеткізу, солар арқылы тағы да болашақ айтыскерлерді тарту. Жуырда орталық аясында оңтүстікте туылған Дүлдел Азулы ақындардың құнды шығармалары жинақталған кітапхана ашылу жоспарланып отыр. Осы арқылы ақындар сирек кездесетін мәдени мұрамен сусындап, білім қорларын толықтыруға мүмкіндік алмақ. Таңшолпан Шамбай, Күлтвояж бағдарламасы үшін Шымкенттен. Көрмеге келген көпшілік назары оптика деп аталатын мына бір бұйымға ауған. Ал итальяндық шеберлердің айтуынша, мозаика 1000 жылға дейін сақталатын ерекше бұйымдардың бірі саналатын көрінеді. Көрмеге 20-ға жуық адам келді. Олар алтын және платинамен қапталған майолика бұйымдармен танысты. Сондай-ақ мұнда алтын балықтар, аққулар, әулие отбасы сынды туындылар таныстырылды. Көрме өте ұнады. Ерекше менің ойымша Қазақстанда көп бола бермейді мұндай көлемде көрмелер. И бұл жастарға өте пайдалы деп ойлаймын. Өткені өзім художественный жағынан, сондықтан жаңа идеялар болуына шабыт әкеледі деп өзім ойлаймын. Белгілі бір бұрыштан қарағанда жарықтың түсуіне қарай мың құбылатын керамикалық туындылар ерекше қасиетке ие дейді шеберлер. Олардың кейбірін жасау тіпті 6 айға дейін созылатынын көрінеді. Бұл Умбрия аймағының дәстүрлі өнері, бұның тарихы сона орта ғасырларда жатыр. Біздегі саз балшықтарда шеберлердің жұмысына нағыз керекші, өте ыңғайлы топырақтар. Шеберлер сол үшінде Умбрияны әлемдегі теңдесі жоқ жер деп таниды. Сәнді көрнектермен безендірілген табақтар, құмыралар, ексапты графиндер, тегештер, құмғандардың барлығы оңға жоқ шебердің қолынан шыққан. Олардың кез келгенін келушілер саудаласып алуына болады дейді ұйымдастырушылар. Бұл жыл Қазақстандағы Италияның мәдени жылы. Меморандумға сәйкес ұлттық музей Италияның Қазақстандағы елшілігімен бірігіп осындай шараларды жиі өткізуді жоспарлап отырмыз. Және айта кетерлігі, көрермендер мұндай өнерді тамашалауға көптеп келеді. Себебі туындылары қайталанбастай қызықты. Ұйымдастырушылардың айтуынша, көрмені өткізудегі басты мақсат Умбрияның дәстүрлі бұл өнерін қазақ халқына да таныту, насихаттау. Тіпті алдағы жылы Қазақстаннан мозаика мектебін ашу да жоспарланып отыр екен. Бас аяғы 70-ке жуық керамика және мозаика бұйымдары қойылған бұл көрме қараша айының 28-іне дейін жалғасатын болады. Сағыныш Назар, Күлтвояж, Астанадан. Күнгейдегі сатира театр алтын сағаттың құнын ғана емес тіл тарихын таныстырады. Дәлірегі өнер ұжымы тұңғыш рет өз қалыбынан шығып, қаламгер Рахымжан Отарбаевтың еш жерде сахналанбаған тарихи драмасының тұсауын кесті. Дәл осы құнды дүние қараша қаздар қайтқанда қойылымына арқау болды. Иесі Дәулет өз заманының болысы, байбағылан мен қарашаға дегені жүрген азамат. Қоғамдағы әділдікті ғана құптап, көптің жоғын жоқтаған кейіпкер соңында жабылған жаланың құрбаны болды. Сол кезде біздің елдің, ұлтымыздың өкілі ретінде мен сол сахнадан шығып сөйлеп тұрмын. Арыстан кейпіндегі, қасқыр кейпінде көк бөрінің ұрпағы екенін көрсетіп, сол жерде жаңында бір өте бір алып күштің иесі ретінде зор бір үнмен солай сомдауға тура келді. Соңында аптал азаматты ақтайтын құжат дайындалғанымен ел ағасы ату жазасымен ажал құшып үлгерген еді. Ал оның алтын сағатын атадан қалған тарихи мұра ретінде перзенттері мұражайдың қорына тапсырды. Мұнда жақсы жаман адамдар да бар. Түрме деген жаман. Мен өскенде атам сақты батыр болам. 30-40 жылдардың арасындағы әскери адамдар қандай киімдейді? Оның қандай ерекшеліктері, оның қандай элементтері болды? Соның барлығын кәдімгі тарихи тұрғыда зерттеуге тура келді. Оған қоса композитордың, яғни осы шығармаға арнайы жазылған музыкасынан бөлек, мен Нұрғиса Тілендиевтің «Махамбет» атты шығармасын пайдаландым. Ел тәуелсіздігінің құнын таразылайтын тарихи қойылымның декорация үшін 1 миллион теңге қаржы қаралыпты. Ал айтулы спектакльге өнер ұжымының 25 әртісі жұмылдырылып отыр. Мөлдір Бекеева, Күлтвояж, Шымкент.